Назарларыңызға әлемнің ең үздік және бәсекеге қабілетті экономикасы бар мемлекеттердің тізімін ұсынамыз. Рейтинг GCI көрсеткішімен мемлекеттердің сыртқы қарызын ескере отырып, Vesti Finance.ru мәліметтері негізінде жасалған. Сонымен 10-шы орында Финляндия мемлекеті. Ол шағын индустриясы жоғары дамыған елдер санатында болғанмен, әлемдегі жалпы ішкі өнімнің көрсеткіші бойынша алдыңғы қатарда. Мұнда адам басына есептегенде шамамен 35 мың доллардан келеді. Ал тізімнің 9-шы орнында Гонконг орналасқан. Өңірдегі экономика еркін нарықпен құралады. Мұнда төмен салық пен үкіметтің экономика саласына араласуы сирек кездеседі. Гонконг Қытай Халық Республикасындағы өте бай қала. Сонымен қатар ең үлкен қаржы және сауда орталығы болып саналады. 8-ші орын күншығыс елі, яғни Жапонияға тиесілі. Мұнда жалпы ішкі өнімнің басым бөлігін қызмет көрсету саласы құрайды. Нақтырақ, банк қызметі және сақтандыру. Сонымен қатар, экономиканың дамуына айтарлықтай үлесті көлік пен жылжымайтын мүлік саудасы қосады. Телекоммуникация мен құрылыс саласы да экономикаға қарқын беріп тұр. Ұлыбритания бұл тізімнің 7-ші сатысында. Корольдіктің экономикасы Жапонияға ұқсас. Оның негізгі секторын қызмет көрсету саласы құрайды. Ол жалпы ішкі өнімнің шамамен 75%. Айта кетейік, Ұлыбритания билігі елде тұратын бай адамдарға салық төлеуде жеңілдік жасайды. 6-шы орында тұрған мемлекеттің 9 миллион халқы және 50 жаһандық компаниясы бар. Олардың қатарында ABB, Oriflame, Scania, Volvo, Ericsson, Tele2, H&M аталады. Сондай-ақ Швецияда инфрақұрылым өте жоғары дамыған. Техникалардың сапасы мен қызмет көрсету саласындағы мамандардың білімдері жоғары деңгейде. Жалпы ішкі өнімнің 60% салықтан жиналады. Үздік бестікті Германия түйіндеп тұр. Республика постиндустриалды мемлекет саналады. Мұнда экономиканың 54% қызмет көрсету саласы, 45% өндіріс саласы құрайды. Халықтың жартысы өндіріс орындарында қызмет етеді. Германия экономикасы жоғары білікті мамандарымен мықты. Нидерланды болса 4-ші орынға жайғасқан. Бұл мемлекеттің жалпы ішкі өнімі үздік 20 мемлекеттің ішіне кіреді. Елде трансұлттық және еуропалық компаниялардың, яғни Wimpel.com, Royal Dutch Shell, Unilever, Royal Philips Electronics штаб-пәтерлері орналасқан. Әлемдік экономиканың дамуына үлес қосып отырған голландиялық компаниялар да жетерлік. Үздік үштікті ақыш түйіндеп тұр. Америка экономикасы әлемдегі жалпы ішкі өнімі бойынша 2-ші дүниежүзілік соғыстан кейін алға шығып, топ басында орналасқан. Сондай-ақ, ақыш экономикасы әлемдегі әртараптандырылған ұлттық экономикалардың бірі болып есептеледі. Рейтингтің 2-ші сатысына Сингапур жайғасқан. Бұл жоғары дамыған, нарықтық экономикасы мықты, салығы төмен ел. Мұнда трансұлттық корпорациялардың маңызы зор. Адам басына шаққанда жалпы ішкі өнім көрсеткіші 53 мың долларды құрайды. Осы мемлекеттегі салықтың төмендігі инвесторлардың назарынан тыс қалған емес. Әлемдегі мемлекеттердің ішінде экономикасы бәсекеге қабілетті деп танылған ел ол Швейцария. Оның экономикасы ең тұрақты саналады. Биліктің жүргізіп отырған саясатының арқасында әлемдік инвесторлардың сенімі артып, қаражат салудағы қауіпсіздігімен қызықтырып отырады. Соның салдарынан елдің экономикасы үнемі инвесторлардың қаржысымен тікелей байланысты. Аумағы кішкентай болғандықтан Швейцарияда негізінен өндіріс пен сауда өте жоғары дамыған. Сондай-ақ мемлекет алтын өндіру мен тазалау жөнінен бірінші орында.